Қарағанды облысы Теміртау қаласының экологиялық жағдайы күннен күнге нашарлап бара жатыр. Осылай деп дабыл қаққан жергілікті тұрғындар соңғы уақыттары кәсіпорындардан бөлінетін қалдықтардың көлемі күрт артқанын айтады. Солтүстік Қазақстан облысының диқаншылары көктемгі егістікке дайын екенін жариялап отыр. Үстіміздегі жылы бұл облыстың шаруалары 4 миллионнан астам гектар егістік жерді өңдеуі тиіс. Шымкент шаһары маңында Таскен ауданының тұрғындары биліктен көмек сұрап жатыр. Себебі олар осыдан 10 жыл бұрын 190-шы орамға көшіп келген. Бірақ күні бүгінге дейін толыққанды өмір сүруге қажетті жарық, жол мен мектепке қол жеткізе алмай отыр. Қарағанды облысы Теміртау қаласының экологиялық жағдайы күннен күнге нашарлап бара жатыр. Осылай деп дабыл қаққан жергілікті тұрғындар соңғы уақыттары кәсіпорындардан бөлінетін қалдықтардың көлемі күрт артқанын айтады. Теміртау қаласының тұрғыны Антонина Качуева декреттік демалыстағы жас ана, балаларының денсаулығы үшін алаңдайтын ана, ауаның ластануының түрлі ауыр сырқаттарға алып келуде дейді. Осы себептен де Антонина үш күн бойы қала халқының қолын жинап, жергілікті билікке өндіріс ошақтарында тәуелсіз тексерістің жүргізуін сұрап отыр. Ал бақылау жұмыстарының нәтижесінің бұқаралық ақпарат құралдары арқылы жарияланғанын қалайды. Вопрос очень актуальный. Біздің қаламыздағы экологиялық мәселе өте өзекті, сондықтан қала тұрғындары ретінде бұл жағдайға бей-жай қарай алмаймыз. Комбинаттан бөлінген қара түтін мен газдан демалу мүмкін емес. Балалар үшін алаңдаймыз. Лас ауаның кесірінен түрлі ауруларға шалдығып жатыр. Валерий Шилковниктің зауытта жұмыс істегеніне 20 жылдан асыпты. Сондықтан ауаның ластануы адам денсаулығына қандай зиян келтіретінін беске білем дейді. Последний месяц-два выбросы. Соңғы 2 айдың ішінде ауаның ластанғаны сонша, тіпті көлігімізді шаңнан әрең кетіреміз. Біз бұл ауамен демалғанымыз аздай, материалдық жағынан да зардап шегіп жатырмыз. Осының кесірінен таңертең тұрған кезде міндетті түрде көлігімді жууға мәжбүрмін. Қалада таңертеңнен бері тұратын химиялық иіске теміртаулықтардың көбінің еті үйренген, көліктер үсті қап-қара шаң жиналып, үйдің ішіндегі терезелерінде лас басады екен. Мы гипертоники, сердечники, дядя Жора у меня дядька болеет вообще от этого. Не переносит вот эту поволоку. Машину помоешь, вот такая стружка, выходишь обтирать, вот такие царапины, приходится полировать машину. Все, да невозможно уже, верите, волосы даже и то повылазили. Экология мәселесіне қатты алаңдаған Антонина Качуева 600 адамның қолы жиналғанына әлі де таңғалып отыр. Лас ауаның қажытқаны соншалық, тіпті Теміртау қаласының тұрғыны әкімдікке біздің түсірілім тобымен бірге келді. Ондағылар халыққа көмек тигізуді уәде етті. Жалобами, обращениями через соцсети на блог Акима города Теміртау. Тұрғындардың шағымы бойынша экология департаментіне Қарағанды облыс әкімінің атынан хат жібердік. Біз барлық өндірістік кәсіпорындарды жоспардан тыс тексеру жүргізуді сұрап отырмыз. Қазір жауап күтудеміз. Белсенділер тобы ArcelorMittal Теміртау металлургиялық комбинатының жетекшісінің атына хат жазуды көздеп отыр. Қазірдің өзінде бұл ұсынысты қолдаған тұрғындар да табылыпты. Бұл мақсаттар іске асса, оң нәтиже шығады деген үміт бар. Солтүстік Қазақстан облысының диқаншылары көктемгі егістікке дайын екенін жариялап отыр. Үстіміздегі жылы бұл облыстың шаруалары 4 миллионнан астам гектар егістік жерді өңдеуі тиіс. Облыс әкімдігінде алдағы өзекті сұрақтардың бірі көктемгі егістікке дайындық қарастырылды. Биылғы жылы облыс диқаншылары 4 миллион 377,5 гектар егістік жерді өңдеуі тиіс. Олардың 3 миллион 117,8 гектары дәнділер мен бұршақ дәнділер. Қайрат Омаровтың сөзінше 2017 жылғы көктемгі дала жұмыстарына облыс ауыл шаруашылықтары түгел дайын. Дефицита семян сельскохозяйственных культур по области нет. Облыс бойынша ауыл шаруашылығы дақылдарында тұқым дефициті жоқ. Аудандар ауыл шаруашылығы дақылдарында егіліп жатқан тұқымдардың сапасына назар аударуы тиіс. Қазагро акционерлік қоғамына толық егін анализі түсті. 492 мың тонна дәнді және дәнді дақылдар тұқымдар жоспарының 106%. Оның 450 мыңы тексерілді. Барлық тексерілген тұқымдар шартқа сәйкес деп танылды. Облыс аудандарындағы жаппай репродуктивті тұқымдарды жоғары сапалы тұқымдарға ауыстыру жұмыстары басталып кеткен. Алайда Қайрат Омаров аудан әкімдері ауыл шаруашылық қалыптастырумен бірге тұқымдарды жоғары репродуктивтілерге ауыстыру жұмыстарын өз деңгейінде атқармай жатқандарын тілге тиек етті. Көктемгі дала жұмыстарын жүргізуге Қазақстан Республикасының үкіметі ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне 1 литр 126 теңге тұратын 65 мың тонна дизель отынын бөлген.
Ағымдағы жылдың қаңтар айының соңында облыс орталығында семинар кеңес өткізілді. Онда тұқым өсіру шаруашылығы бойынша сұрақтар қарастырылды. Семинар кеңесте диқаншылардың назарына Мәскеу, Түмен, Омбы, Қорған облыстарының Ресей Федерациясының дәнді дақылдарындағы жоғары сапалы сорттар ұсынылды. Мамлют ауданындағы егін мәселесі өңір басшысы Құмар Іргебайұлының көңілін көншітпеді. Себебі бұл аудандағы егін алқабының 23%-на үшінші сұрыптағы тұқым егілмек. Құмар Ақсақалов аталмыш мәселеге байланысты аудан басшысына ескерту айтты. Так, вот качество семян. Третьего класса у нас 23% это в Мамлютском районе, да? 23% посевных площадей будет засеваться вот семенами третьего класса. Ербулат Муратович, пожалуйста. Иван Иванович, 23% это класс по сорности. Сейчас повторно все, в основном это крестьянское хозяйство, сейчас повторно они все дают на кадрогресс, на повторные анализы после очистки. Мы поправим ситуацию. Ауыл шаруашылығы саласына көңілі толмаған аймақ басшысы әрдайым банкротқа ұшырауға шақ тұрасыңдар деп сөгіс айтты. Қазақстан аймақтарындағы ең мардымсыз деген жерлерден де нан шығаруға тырысып жатқандарды үлгіге алып, Құмар Іргебайұлы алға бірқатар тапсырмалар жүктеді. Мы ставим задачу о том, чтобы до 80% ауыспалы егіспен қамтылған алаңдарды 80%-ға өсіруді тапсырма ретінде қоямыз. Ауыспалы егістің некен әріптестер жақсы біледі. Егер біз нан алғымыз келсе, элита міндетті түрде болуы тиіс. Келесі болып, солтүстік Қазақстан облысының мемлекет меншігін жекешелендіру мәселесі қарастырылды. 2014-17 жылы солтүстік Қазақстан облысы бойынша 39 ұйым жеке қолға берілуі тиіс болатын. Оның 26-сы коммуналдық кәсіпорындар. Бірақ сол аралықта 8 кәсіпорын 48,68 миллион теңгеге сатылыпты. 6 кәсіпорын бойынша аудан әкімдіктерінің қаулыларына сәйкес ұйымдарды тарату жайында шешім қабылданды. Ол бір жауапкершілігі шектеулі серіктестігі таратылды. 2 кәсіпорын бойынша оларды аудандағы автокөлік жолдары мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына қосу туралы шешім қабылданды. Аталмыш объектілерді жекешелендірудің арқасында облыстық бюджеттің бір жылдық шығыны қаншалықты азаятыны өңір басшысының басты сауалы болды. За счет приватизации вот этих объектов, насколько сократятся расходы областного бюджета за год? Какая сумма? Обеспечили в бюджет процесса этих мероприятий 48 миллионов непосредственно в областной бюджет. Кроме этого, на 144 миллиона у нас сократился госзаказ. 2017 жылы бәсекелі ортаға берілетін 8 кәсіпорын қалды. Олардың ішінде Александр Винокуров атындағы велосипед клубы және Қызылжар оранжереясы да бар. Жиын соңында өңір жетекшісі аудан басшыларына бірқатар тапсырмалар жүктеп, алдағы уақытта аудандарды аралауға шығатынын айтты. Шымкент шаһары маңында Таскен ауданының тұрғындары биліктен көмек сұрап жатыр. Себебі олар осыдан 10 жыл бұрын 190-шы орамға көшіп келген. Бірақ күні бүгінге дейін толыққанды өмір сүруге қажетті жарық жол мен мектепке қол жеткізе алмай отыр. Уже сенім жоқ та, көп халықтың да уже сенім жоқ. Коммуналды жүйелерден жұрдай отырған ағайын бармаған жері, қақпаған есігі қалмағандығын айтып ашынды. Мұндағы алғашқы баспаналардың тұрғызылғанына 10 жылдан асқан. Өкінішке қарай, осы уақыт ішінде жергілікті билік тарапынан еш нәрсе жасалмапты. Электр бағаналарын өздері орнатып, жолға төселген шағал тас та қалтадан шыққан қаржыға жеткізіліпті. Ал қаламенен көлік қатынасы тым қиын. Жас балалар білім алу үшін бірнеше шақырымды жаяу жүруге мәжбүр. Тас жол болғанда өзіміз сөйлегенбіз. Машина жүре алмайды ана жерде. Попробуйте вы сами отсюда в школу ходить. Никакой транспорта, ничего нет уже. Уже 10 лет обещают. Вот здесь вообще государство ничего не делал, кроме газа. Дороги они сами строим. Свет сами проводим. Воду сами проводим. А вы где находитесь, вообще не знаем. Мы жерге бірінші бізге жол керек. Асфальт жол болмаса да, ең болса тас жол. Хотя бірінші надо загравировать, грейдермен тесіп беру керек. Сіз мектепті айтсаңыз. Мектеп, мектеп, сол екінші мектеп. Мына жерде бізде бос жер бар. 4-5 гектар жер бар мына жерде шахтаның жолдың бойында. Сол мектеп салу керек. Мына қара жол деген ол басқа мүлдек ауданның мектебі. Ол жаққа бару алыс ол.
2 километр осы жерден 2 километр. Оған балдар барамайды. Көпшілікпен кездесуге келген облыс және қалалық мәслихаттың депутаттары мән-жайды толық түсіндіруге тырысты. Айтуларынша, қаладағы 4 ауданға 50 миллион теңгеден бөлініпті. Енді аудан әкімдіктері 21 шақырым шағал тасты ең мұқтаж дегендерге төсейді екен. Аты жоқ көше ғой. Бұны неден көрейік, ұсыныс берейік, транспорт бөліміне ұсыныс берейік. Ташжолды енді біз әкімшілік тарапынан салынбайды ғой, транспорт бөлімінен салынады. Ұсыныс береміз. Облыстық мәслихаттың депутаты Нұрмахан Жолдас өз сайлаушылары қойған барлық сауалдарға жауап беріп, қолдан келгенше қол ұшын созатындығын мәлімдеді. 12 жылдан бері осы жерде жаңа халықтар тұрмыс жағдайын түзетіп тұрып жатқан жағдайлар бар. Өз күштеріменен столбылар не болмаса жол аяқтарының барлығын істеп жатқан жағдайы бар. Мына жерде жаңағы мына кісілердің сөзіне сүйенетін болсақ, осы жерде бір 3 гектар жер бар екен. Ол біреудікі, ол енді тек әкімшілік арқылы шешілетін нәрсе. Егер халықтың осы тұрғындардың талабы менен сүйерге мектеп салыну керек болса, қазір сол орында бір нәрсе салынбай тұрған кезде халыққа, емесе жаңағы үкіметке керектік жүйесіменен оны алуға болады ол жүйені. Қалалық мәслихаттың депутаты да қарап отырмауға уәде етті. Енді ол қоғамдық көлік пен қаңғыбас иттерді аулау мәселесін шешіп беруді өз мойнына алды.